Еврокеңестің 14 елі босқындарды жаңа келісімге сәйкес бөлеміз деп келісті. Құжатты Франция мен Германия ұсынған еді. 14 елдің 8-і тұрақтылық механизмін іске қосты аталмыш талап, кеңеске мүше өзге елдерге бірге жұмыстануға түрткі болады. Кездесу Парижде өтті. Құжатты Еврокеңестің сыртқы істер және ішкі істер министрлері бірге талқылады. Олар жалпы көші-қон мәселесі мен қауіпсіздік сауалдарында талқылаған еді. Өткен аптада Еврокеңестің ішкі істер министрлері босқындарды бөлуге қатысты механизмді белгілеуге тырысып бақты, алайда олар ортақ келісімге келе алмады. Он encourage bien sûr l'Europe. Біздер Еуропаға келіп жатқан азаматтарды бөлуге байланысты ортақ механизмді бекітуге шақырамыз. Бұл ойында шешуші рөлді комиссар атқаратын болады. Бұл механизм жайлы халықаралық ұйымдар мен Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі өкілдері бұрыннан айтып келеді. Сондай-ақ Франция ливиялық билікке босқындарды түрмеге қамамай, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге үндеуде. Қазіргі таңда аталмыш ел Еуропаға бет алған азаматтардың табан тірейтін ордасына айналды. Гонконгта метроның бір станциясында белгісіз ақ киімді киген жандар наразылық шарасына шыққан азаматтарға шабуыл жасады. Ақ киген адамдар жолында болған барлық егде тартқан ақсақалдар мен әйел адамдарды да ұрып соғыпты. Салдарынан кем дегенде 45 адам түрлі дене жарақатын алыпты. Олардың 22-сі аурухана керуетіне таңылған. Бір ер адамның жағдайы ауыр. Қытай Халық Республикасының бұл әкімшілік өңірінде әлі күнге дейін экстрадициялау туралы заңнамаға қарсы шыққан азаматтардың наразылық шаралары жалғасуда. Азаматтар көшеге көптеп шығып, заң жобасын қабылдамауды талап етуде. Сондай-ақ олар өңір басшысы Кэрри Ламның қызметінен кеткенін де қалайды. Жексенбі күні 100 мыңға жуық Гонконгты демократияға шақырып шеруге шықты. Кейін олар наразылық шарасына шыққан азаматтарға полиция қызметкерлері шектен тыс шара қолданып жатырғандығын да жеткізді. Шеру Қытай компартиясының үкіметінің алдында аяқталды. Кеше болған оқиға кездей соқтыққа ұқсамайды. Бұл арнайы ұйымдастырылған шара. Кэрри Ламның режимімен полиция қызметкерлері Гонконг тұрғындарына барлығын түсіндіріп, олардан кешірім сұрауы керек. Ал Кэрри Лам болса, шын мәнде қызметінен кетуге байланысты ойлануы қажет. Пекин билікке қойған Кэрри Лам өзі наразылық шарасына шыққан азаматтар мен полиция арасында болған кикілжіңді сынға алды. Шиеленіс барысында Қытайдың мемлекеттік елтаңбасына да нұқсан келген. Гонконг 1997 жылға дейін британдық колонияның қол астында болды. Бүгінгі таңда аталмыш өңір Қытайдың қарамағында, алайда аталмыш автономия демократиясын сақтап қалды. Талқыланып жатқан экстрадициялау туралы заң жобасы арқылы іс қозғалған азаматты материктік Қытайға жөнелтуге болады. Венесуэланың тең жартысы жарықсыз қалды. Олардың қатарында елдің астанасы Каракас та бар. Аталмыш елдің 15 штаты жарыққа зәру болды. Жарықты кешкі 4-тер шамасында өшіріп тастады. Бізге не болып жатқандығын біреулер айтады ма деп үміттеніп отырмыз. Көлікте ештеңе де жоқ, жұмыстан үйге топ-топ болып қайтуға тура келеді. Жарық сөнген кезде біздер жұмыс жасап жатырдық. Метро жұмыс жасамайды, сол себепті Венесуэлада үкіметте де тәртіп жоқ, автобуста кезек жоқ. Каракас үшін наурыздан кейінгі бұл алғашқы блэкаут. Өткен жолы жарықтың болмауына оппозиция мен ақш айыптаған болатын. Осы жолы ақпарат министрі Хорке Родригес жарық қасақана электромагниттік шабуылдың салдарынан сөніп қалғандығын айтады. Министр қандай шабуыл болғандығын жартып айтпады. Ал жарықтың болмауына байланысты елдің оппозициясы мен электр саласындағы сарапшы мамандар көп жылғы инвестицияның болмауы мен шамалы техниканың жоқтығының салдарынан жарық болмады деп отыр. Елдің көптеген тұрғыны осындай пікірмен келісіп отыр. Бұл барып тұрған тоқырау, барлық трансформаторлардың тозығы жетті, ескірген техниканы билік ескермей отыр. Бұлай жарықтың сөнуі экономикалық тоқырауды бастан кешіп отырған Венесуэланың жағдайына кері әсерін тигізіп жатыр. Тоқыраудың салдарынан 4 миллионнан астам адам отанынан безіп, жақсы өмір іздеп шетел асқан.
Францияның жағалауында жерорта теңізінде жарты ғасыр бұрын жоғалып кеткен Минерва кемесі табылды. Ол Тулоннан 45 шақырым жерде батып кеткен екен. Ол француз әскери базасында орналасқан. Кеме 2370 метр тереңдікте жатыр, ол 3 бөлікке бөлінген. Алғашқы бөлікте кеменің атауының 3 әрпі әлігінгі дейін сақтаулы тұр. Минерва 1968 жылы суға батып кетті. Борттың құрамында 52 теңізші болған, олардың қатарында 6 офицер де бар еді. 3 рет ұйымдастырылған іздестіру операциялары еш нәтиже бермеді. Өткен жылдың аяғында жаңадан іздестіру шаралары қолға алынған болатын. Біздер 8 ай бұрын қазіргі технологиялардың көмегімен 68 жылы батып кеткен жерді жақсылап іздестірдік. Біздер қаза тапқан жердің оңтүстігін жақсылап қарауды жөн көрдік. Нәтижесінде біздер кемені таптық. Іздестіру шарасына американдық Ocean Infinity компаниясы қатысты. Ол іздестіру орнына 2 суасты аппаратын жіберген. Құрылғылар алыстан басқарылады екен. Кемеде қаза тапқан марқұмдардың мүрдесін жоғарға көтеру мүмкін болмай отыр. Бұл суасты зират болып қалады. Теңізде апат болған жерлер секілді. Бұл зираттың да алатын орны ерекше. Енді біздер жерлеу рәсімін күтіп отырмыз. Олар бұл шараны әлі ұйымдастырмады. Ең маңызды жерлеу рәсімі оның барлығын атқарған дұрыс. Минерва кемесінің неліктен суға батып кеткендігі әзірге белгісіз. Қайық судың қысымына байланысты бірнеше бөлікке бөлінді дейді мамандар. Сонымен қатар 68 жылы белгісіз себеппен израильдік, американдық және кеңес үкіметіне тиесілі кемелерде суға батқан болатын. Чандраян 2 құрылғысы айға Үндістанның оңтүстігінен аттанды. Бұған дейін оның ұшырылуын техникалық ақауларға байланысты бір аптаға шегерген болатын. Бүгінгі күн Үндістанның ғарыш ғылымы мен технологиясы үшін тарихи күн. JSLV зымыран тасымалдаушы Чандраян 2-ні қажетті орбитаға жеткізгені туралы қуанышпен хабарлаймын. Бүгінгі таңға дейін айға сәтті қону әрекеттерін тек Қытай, Ресей мен Құрама Штаттар жүзеге асырған болатын. Дегенмен Үндістан оларды басып озғысы келеді. Ол ешбір ай бетінде жүруші аппарат болып көрмеген спутниктің оңтүстік полюсін зерттегісі келеді. Болжамға сай ол жақта қатып тұрған су бар. Чандраян ай машинасы деген мағынаны білдіреді. Ол кратерлер бойынша жүретін болады. Алынған үлгілер күн жүйесінің пайда болғандығы жайлы құнды ақпарат бермек. Біз бұны көп күттік. Ол көп шегерілді. Дегенмен оны шегергені бізге тиімді болды. Осылайша оны көруге мүмкіндік алдық. Сәтті қонады деген үміттемін. Жоба құны 146 миллион доллар. Үндістан ғарышты зерттеу бойынша жетекші елдер қатарына енуге үмітті. Аппараттың ай бетіне қонуына 45 күн бар. Британдық ғалымдар елде тұз пайдалану қысқарады ма деп алаңдауда. Сөздерінше, бұл түрлі жүрек аурулары мен асқазан қатерлі ісігіне алып келуі мүмкін. Лондонның Империалдық колледжі мен Ливерпуль университетінің ғалымдары тұзды пайдаланудың күнделікті нормасын келтіреді. Ересектер үшін бұл 6 грамм немесе 1 шай қасық, ал балалар үшін 3 граммды құрайды. Алайда 2011 жылдан бері британдық билік тағам өнеркәсібін реттейтін еш шара қолданбады. Зерттеуге сай орташа есеппен Англияның бір тұрғыны күніне 8 грамм тұз қабылдайды. Негізінен тұз ағзаға мен ет жартылай дайын өнімдермен келеді. Егер 2025 жылға дейін тәуелсіз бақылаушы орган құрмасақ, бізді 26 мың жүрек аурулары оқиғалары мен 3800 асқазан қатерлі ісігі оқиғалары күтеді. Диетолог мамандардың сөзінше, адамдар қанша көлемде тұз жегендерін байқаламайды. Әдетте қарапайым таңғы аста күнделікті тұз нормасы болуы мүмкін. Бұл жүрек қан тамырлары аурулары, қысымның артуы мен денсаулықтың төмендеуіне алып келуі мүмкін. Бұған дейін үкімет пен тағам өнеркәсібі өнімдердегі тұз көлемін азайтуға келіскен болатын, алайда сарапшылардың пікірінше бұл келісім жұмыс істемейді.
Соңғы мұзды дәуір кезінде Сібірдің солтүстігінде түкті мұйыздың пысықтар мен жабайы өгіздер мекен еткен. Соңғы 10 жылдықта сол аумақта сол жануарлардың сүйектері мен бүтінде денелері жиі табыла бастаған. Міне соларға арналған көрме Токиода ашылды. Жәдігерлердің бірі Дима. Бұл тундрада 1979 жылы табылған зілдің баласының денесі. Оның жасы 40 000 жыл болса да суықтың көмегімен сақталған. Әдетте ежелгі жануарлар қалдықтары тістер мен сүйектерден құралады. Алайда біз суық жағдайда сақталған қалдықтарды ұсынудамыз. Оның буындары, терісі мен түктері сақталған. Бұл өте сирек кездесетін жағдай. Көрме үш бөлікке бөлінген. Оларда ежелгі жануарлардың өткені, бүгіні мен болашағы зерттелген. Алғашқы секцияда зілдің қаңқасын көруге болады. Сонымен қатар олардың немен қоректеніп, қалай тіршілік еткендігі жайлы ақпарат аласыз. Бұдан өзге бұл алыптардың терісін ұстап көруге де болады. Түк тым қатты болған, балға ұлайтын леска секілді. Оны ұстап көрген соң жақсы әсер алдым деп айта алмаймын. Бүгінгінің секциясы Ресейдің суық аумағындағы қазба жұмыстарының жағдайынан хабардар етеді. Осында жасы шамамен 30-40 мың жыл болған құлыншақтың денесін бақылауға болады. Ол алғаш рет көпшілік назарына ұсынылғалы отыр. Тағы бір қызықты жәдігер 9300 жыл бойы сақталған дала жабайы өгізінің денесі. Ол 2011 жылдың тамыз айында табылған. Шынымды айтсам, зілдер мен өзге де жануарлардың қалдықтарын теледидардан емес шынайы өмірде көру қызығырақ екен. Болашақ секциясында зілдердің генетикалық кодымен жұмысы жайлы білуге болады. Ғалымдар олардың ДНК-сын анықтаған. Бұрын бұл ақпарат қызық болмайтын, алайда мұнда келгенімде қызықты заттарды көп көрдім. Көрмеге келгеніме өкінбеймін. Болашақта зілдерді клондау жүзеге асады ма, жоқ па белгісіз. Ғалымдар өз жетістіктерімен бөлісетін болады. Көрме 4 қарашаға дейін ашық болмақ. Копенгагендегі су персі мүсінінің жанында Рождество мерекесі сезіледі. Жағажай бойынан 150 атай қызыл шапан киіп шерулетуде. Олар жыл сайынғы бүкіл әлемдік Санта-Клаустар конгресіне жиналған. Біз мұнда өзара тілдесіп, балалармен ойын сауық құрып көңіл көтеруге келдік. Сондықтан қызықты болады деп ойлаймыз. Бұл жыл сайынғы Санта-Клаустардың 63-ші конгресі. Бұл шынымен де керемет. Біз жыл сайын шілдеде жиналамыз. Соңғы 7 жыл бойы қатысып келемін. Бұл Копенгагендегі Санта-Клаустардың бүкіл әлемдік конгресі. Біз одан ләззат аламыз. Бізге дәмді тағамдар, керемет ауа райы ұнайды. Санталармен бірге құрылтайға эльфтар мен шыршалар жиналды. Мен 14 жыл бойы эльф костюмін киіп келдім, ал 4 жыл бұрын анам екеуміз шырша костюмін әзірлеуді шештік. Имиджімді өзгерткім келген соң шырша болдым. Санта-Клаустар конгресі Копенгагенге жақын орналасқан Баккен ойын сауық саябағында өтеді. Мейірімді қариялар Рождество мерекесіне қатысты мәселелерді талқылайтын болады. Сонымен қатар Санта-Клаустар сайысында да бақ сынаспақ. Жылдың басты мерекесінің болуына әлі ерте болса да аяз аталар ақылдарын айтуда. Бір-біріңізге қамқор болыңыздар және тілектеріңізді хаттар арқылы уақытылы жіберуді ұмытпаңыздар. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова